Көкшетауда күндізгі этнолагер ашылды. Мұнда балалардың жазғы демалысын жандандыру үшін ағаш, былғары және металдан ұлттық бұйымдар жасауды үйрететін шеберлік сағаттары ұйымдастырылады. Оқушылар қазақтың көрнекті тұлғаларының тарихымен танысады, сондай-ақ ипподромға барып ұлттық ойындарды тамашалайды. Шеберлік сағаттары туристік бағыттар бойынша да өтеді. Онда ұл-қыздар компаспен жұмыс істеуді үйренеді. Үлкендердің бақылауымен табиғат аясына сапарға шығады. Қорытынды кезеңде қазақтың ұлттық тағамдарын дайындайды. По инициативе отдела образования города Көкшетау. Көкшетау қаласы білім бөлімінің бастамасымен әулет мектептен тыс жұмыс орталығы Алаш саябағының аумағында күндізгі лагер ұйымдастыруда. Мұнда үш лагер болады. Атап айтсақ, Дана бала этнолагері, Арлан әскери-патриоттық және каратэ лагері. Ауысымдар маусымның 10 мен шілденің 19 аралығында өтеді. Әр ауысым дүйсенбі басталып, жұма күн аяқталады. Яғни алғашқы екі ауысым Дана бала этнолагеріне арналса, кейінгі екі ауысымы әскери патриоттық бағытта өтеді. Соңғы екі апта каратэге арналады. Әр қайсында 40 баладан демалмақ. Алдағы уақытта 14-ші үйін, 20-ші үйін аралығында бізде Краснояр жаңағы селолық лагер ипподромында осы көрсеткен жаңағы ат спорт түрлерінен, қазақ күрес түрлерінен, тоғызқұмалақ, асық ату, деңгелу, жамба ату, садақ ату деген спорт түрлері бар, содан көріністер көрсетеміз. Алла бұйыртса, соны көрсеңіздер, көп мына жаңағы насихаттау мәселесінде жаңағы иттерді көрсетіп отырмыз. Қазақтың төбетімен қазақтың тасын, бұл енді бізде жеті қазынаның бірі болып саналады ғой. Сол жеті қазынаның бірі болып саналған бұл енді мына жаңағы президент аппаратының, парламенттің қолдауымен осы жаңағы біздің тазы мен төбе, қазақтың тазы төбет үлкен бір не алды. Бүкіл әлемдік деңгейде сол тізіміне кірдік. Менің ойымша осы этнолагерлер жаңалық, бірақ ол бізге керек, себебі міне ашылу церемониясында бізге еліміздің рухани құндылықтарымызды және рухани емес құндылықтарымызды көрсетті. Оның ішінде жеті қазына, ұлттық ойындар және тағы да басқалар. Ол келешек ұрпаққа дамытқыш ретінде бола алады деп ойлаймын. Лагердегі киіз үйлердің ішінде балалар үшін сағат 10-нан кешкі 5-ке дейін шеберлік сағаттары өткізіледі. Сондай-ақ оқушылар тамақпен қамтылады. Оларды әулет мектептен тыс жұмыс орталығы мен басқа да білім беру мекемелерінің мұғалімдері қадағалайды. Самал Ысқақова, Вероника Цветкова, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.